Тоғызыншы тамызға арналған жұлды жорамал. Тоқта, алдағы күндерге қатысы іскерлік шаруларыңызды пысықтап, ресми құжаттарды ресімдеуге қолайлы күн. Бұл күні жұлдыздардың қолдауы күшті болмақ. Осының арқасында барлық маңызды шаруларыңызды жылдамырақ атқарып шығуға тырысыңыз. Торпақ, егер образыңызды өзгертуді ойлап жүрген болсаңыз, бүгінгі күн оны өзгерту үшін толығымен қолайлы. Тек өзгелердің кеңесіне жүгініп, образыңызды өзгертуші болмаңыз. Тәніңізге қатысты барлық өзгерістерді өзіңіз ғана шешуіңіз керек. Осы күні түсетін ұсыныстардан бас тартпауға кеңес береміз. Екі істер. Әзірше жаңа ештеңе байқалмайды, сол себепті ескі шаруаларыңызды аяғына дейін жеткізіңіз. Оның барлығын алдағы уақытта кедергі болмас үшін тыңғылықты орындауға тырысқаныңыз жөн. Жеке өміріңізге де мән беріңіз, жақындарыңызға көңіл бөліп, олармен мүмкіндік болғанша бірге болуға тырысыңыз. Шаян, бұл күні нені қаласаңызда көп жағдайда сіздің жолыңыз болғалы тұр. Шаруаларыңыз өрге басып, өзіңізді еркін сезінесіз. Өзіңізді тежеуші болмаңыз. Бұл күні сіз айналаңыздағыларға шабыт беріп, күннің жағымдылығының арқасында көңіл күйіңізді көтеріңкі болады. Арыстан, сізге шешім қабылдауға тура келеді, алайда бұл шешімдерді судыратып, тез қабылдаудың еш қажеті жоқ. Шешім қабылдауда өзіңізге ойлануға уақыт беріп, байсалды шешім қабылдаңыз. Аяқсыз қалған шаруаларды аяқтап, келесі аптаға жоспар құруыңызға болады. Алайда шаруаларыңыздың арасында үзілістің болуын қадағалаңыз. Бекеш, бұл күн сізді ерекше хабармен немесе тосын сыйлармен қуантуы мүмкін. Өзгерістер мен қызықты оқиғаларға дайын болғаныңыз жөн. Іскерлік өміріңізде де маңызды шешімдер қабылдауға қолайлы мүмкіндіктер бар. Таразы, шаруаларыңыз жақсы дөңгелеу үшін тек қана бар күшіңізді салу жеткіліксіз. Сонымен қатар жағдайларды түсініп, ненің не екенін ажырата білуіңізде маңызды болмақ. Сіз бір нәрсені естен шығарып алуыңыз мүмкін. Кеңестер мен көмектерден бас тартпауға кеңес береміз. Саршаян, барлық нәрсе сіз үшін тым жай, асықпай орын алып жатқан болса, сабыр сақтап, барлығының өз уақытымен болып жатқанын естен шығармаңыз. Келісім шарттарға қол қоюға асықпағаныңыз жөн. Бүгінгі күні шаруаларға аса ептемес адамдарға тап болуыңыз мүмкін. Нәтижесінде сіз ғана емес, шаруаларыңыз да зардап шегеді. Мерген, сізде жағдайларды асығыстырмай, барлығының өз орнымен болуына мүмкіндік берсеңіз, міндетті түрде жеңіске жетесіз. Қалай әрекет ету керектігі түсінікті болмайынша, әрекет етпегеніңіз жөн, ал ойланбай жасаған әрекеттер қателіктерге бой алдыруға кеп соғады. Тауешкі, жұмысыңыз көп болғанымен барлығына да шамаңыз жетеді. Осының арқасында өзіңіздің қаржылық жағдайыңызды біраз жақсартып аласыз. Бүгінгі күні нені қолға алсаңызда алғашқы сәттен ақ ісіңіз өрге домалайды. Тек өзімшілдікке салынбаңыз. Бұл сізге қарсы әрекет етуі мүмкін. Соқойғыш, барлығы жоспар бойынша жүре бермейді. Сол себепті жағдайға қарай әрекет етуіңіз керек. Қол қусырып отырғанша әрекет еткеніңіз жөн. Егер сіз өзіңізге және шаруаларыңызға деген көзқарасыңызды өзгертпесеңіз, жұмысыңыз сізге тек қана әурешіліктер әкеледі. Шын мәнінде сіз ойлағаныңыздан да көп нәрсені жасай алатындығыңызды естен шығармаңыз. Балықтар, бұл күні жоспарларыңызды бұзбай, жағымсыз жағдайларға ұрынбас үшін барлық нәрсеге келгенде мұқият әрі сақ болуға кеңес береміз. Егер сіз жаңа жобаны бастағыңыз келсе, апыл-ғұпыл іске көшпей, ыңғайлы әрі сенімді тактиканы қарастырғаныңыз жөн. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.